жамбылда кәсіпкер сібір жарасымен ауырған сиыр етін саудаға салған ет сатумен айналысатын азамат өнімін қаратау қаласындағы ірі сауда орталығында сатылымға шығарған жүз жиырма келі ірі қараның етін жаңа сойылған деп жарнамасында жасаған салдарынан ауру малдың үш келі етін алған 22 жастағы студент ауруханадан бірақ шыққан талас ауданындағы ветеринария мамандары сауда орнына шұғыл жетіп сиыр етінің қалған бөлігін толық тәркілет. 54 жастағы кәсіпкер малды базардан алып өзі сойғанын айтқан мамандарға тексертпегені үшін сотта кінәсін толық мойындады оған әкімшілік жаза тағайындалып 1 миллион теңгеден аса айып айыппұл салынды былтыр жабыл обысында сібір жарасын жұқтырғандар саны 19 адамға жетті өңірде қауіпті жұқпаның 189 топырақты ошағы бар кез келген малды сойған кездері бұл ветеринардың анықтамасы болу керек ветеринарға бару керек бұлар өз шарбағында сойған ветеринарға ескертпеген науқас терілік формасымен ауырып отыр ғой қазіргі таңда ол толығымен жазылып ем алып шықты